кигок компаниясының бірдан акция дивидендінің құны 10 теңгені құрауы мүмкін үлескерлер осы жылдың мамыр айында өз қаражаттарын алады айта кетейік компания қазақстан қор биржасында өтімділік жағынан бірінші орында келе жатыр қайта сатылым кезеңде биржадан кигoктың 3 миллионнан астам акциясы сатып алынған халықтық айпио бағдарламасының екінші кезеңі былтыр басталған еді енді осы жылдың мамыр айында компанияның алғашқы акционерлері өз дивидендтерін алады ал жел 90 айынан бастап яғни қайта сатылымда кекок барлық компаниялардың алдын орап әкетті тағы бір ақпар 90 айында жұртшылық жаппай жиған тергендерін долларға ауыстыруға асықты есесіне үлескерлер теңгемен сатып алған акцияларын арзанға өткізуге тәуекел еткен себебі инвесторлар доллар бағамының өсуін алдын ала болжаған ал сарапшылар бұл жаңсақ пікір әрі ікерлердің асығыс шешім қабылдағанын айтады 9 айдың ішінде компания шығыны 14 миллиард теңгеге жеткен ал бір жылда 8 миллиард теңге табыс тапқан жұмыс көрсеткішінің нәтижесі жаман емес екенін ескерсек бір дана акция дивидендінің құны 10 тенгені құрау мүмкін ал компанияда қазір жағдай бір қалыпты. қазақстан қор жасында кекуғы акциялары өтімділігі жағынан бірінші орында келеді айта кетейік акцияның қазіргі құны 450 бағалануда бұл бастапқы бағадан 11 пайызға төмен десе де сарапшылар осы жылдың соңына дейін акция құнының көтерілетініне сенімді ал мамандар халықтық IPO бағдарламасы арқылы ұлттық компаниялардан құнды қағаздарға ие болған инвесторлар ұтылмайды дейді до конца 2015 -го года мы ожидаем 2015 жылдың соңына дейін қазіргі акция құны жиырма отыз пайызға көтеріледі деп үміттенеміз ұзақ мерзімді болжамдарға сүйенсек кегок акцияларын сатып алу инвесторлар үшін өте тиімді саналмақ ал қара алтын құнының құлдырауы мен теңгенің тербелуі компания табысына тікелей әсер ете алмайды алайда негізгі пайда көзі болмай акция бағасының осы қалпында не болмаса тіпті төмендеп кету қаупі үлескерлерді қаржыдан құрғалдыруы мүмкін айта кетейік қайта сатылым кезеңінде биржадан кекоктың 3 миллионнан астам акциясы сатып алынған я думаю что стоимость акций кегок меніңше кегок компаниясының акция бағасының төмендеуі мұнай бағасының қолдырауы жалпы ел экономикасының әлсіреуінен болуы мүмкін дегенмен аталған компания табысы мол электр желлерін басқаратындықтан акционерлерге дивидендтерін беруі ықтимал ал өлескерлер қосымша ақшаларын алғаннан кейін акция құны түсіп кетуі де мүмкін тілге тиек кетерлігі ұлттық компаниядан акционер екі жолмен пайда таба алады алғашқысы сатылым акциясының бағасы негізгі құннан артқан жағдайда екіншісі дивиденд алғанда ал дәстүрлі түрде жыл сайын компания түскен пайданың қырық пайыз қаражатын акционерлерге үлестіріп береді айта кетейік биыл халықтық ipo бағдарламасы аясында самұрық энерго компаниясының акциялары қор биржасына сатылымға шығарылады ал келесі жылы бұл қатарға қазақстан темір жолы мен қазатымпром акционерлік қоғамдары қосылмақ әйкермер дәулет қызы әсет құндақбаев алматы телеарнасы